Біздің арнаға қосылған көрермен болса, қайырлы таң дейміз. Бүгін 25-ші ақпан, күн сәрсенбі. Бұл жаңа күн бағдарламасы. Студия қонақтарымен таныстыра кетейін. Өмірай фильмінің продюсері Ерке Бұлан Молдашев және өздеріңізге танымал әнші Нұржан Керменбаев. Әнші Нұржан Керменбаев ағалық көмек қолын созып Өмірай атты фильмнің шығуына септігін тигізсе. Туындының продюсері Ерке Бұлан Молдашев фильмнің сюжеттік желісін өз өмірімен байланыстырған. Жігіттер, қайырлы таң, біздің студиямызға қош келдіңдер. Таңы көңіл күйі қалай? Әдемі, жақсы. Күшті. Барлық сіздер қанбай қалған сияқты. Менің ойымша, жігіттер, сіздер қазір кішкене қобалжып отырған секілдісіздер, өйткені ертең Өмірай фильмінің тұсаукесері өтеді. Негізі фильмге бағаларыңызды бере кетсеңіздер, көңілдеріңізден шықты ма? Әрине, қобалжу бар ғой. Не болады екен, қалай болады екен, қаншама жалпы уақыт күттік, оның үстіне қаншама еңбек кетті, еңбек түгіл. Сондықтан жалпы ақтай ма екен үмітімізді, ақтамай ма екен деген, халыққа ұнай ма екен, көңілінен шыға ма екен, шықпай ма екен деген сияқты ойымдар бар. Қабылдай ма, қабылдамай ма дейсің. Менің актерлік шеберім жайында қатты әңгіме болмайтын шығар деп ойлаймын, өйткені мен басты рөлде емеспін да. Басты рөлде емеспін, сондықтан ол жағын қобалжымаймын дейсің. Ол жағын қатты қобалжымаймыз. Бірақ дегенмен қобалжу бар, әрине ертең болады. Жалпы кино әлеміне тәй-тәй басып келеміз. Жалпы осы Ерке Бұлан бауырым бастаған үлкен бір ұжым бар. Сол менің інілерім, бауырларым болып келеді. Сөйтіп өзім саундтрегін орындадым, мен сондықтан тікелей қатысым бар да. Иә, әрине кино түсірілген сәтінде де бірге жүрдім, бірге болдым. А бұл фильмнің сценарийінің авторы кім, режиссер кім? Киноның сценарийінің авторы біз өзіміз, жалпы өзіміз жаздық сценарийін. Бұл жалпы баяғыдан бар сценарий, негізі 10 жыл болған шығар бұл сценарийдің бар болғанына. Соны сәтті түсіп, осы 2013 жылы осы сценарийді біз түсірдік. Режиссер Шапағат Орынбаев. Менің байқауымша фильмде кәсіби актерлер емес, өте танымал кісілер сомдап шықты, соның ішінде Арай тобын байқап қалдым. Әншілердің арқасында кішкене фильмнің рейтингін көтерейін дегеніңіз бе? Енді ол жерде біріншіден біз фильм түсіретін кезде енді Нұрекеммен ақылдастық қой. Нұрекем ағамыз бізге арқа сүйеп жүретін әрқашан. Ең бірінші Нұрекеге айттық, енді біз сен түссең де өзің түскен дұрыс болады деп. Одан соң ары қарай жаңағыдай енді Рысбек, Медет те біздің ағаларымыз болып келеді жалпы. Сөйтіп олар да түсетін болды. Сонымен ойшым жаңағыдай Мұрат Қожаға хабарластық. Мұрат Қожа да бірден өзі келісті. Барлықтар бірден келісті. Жалпы Ғаділбек болсын, басқа Ғаділбек өзі келіп айтты, мен саундтрек жазайын деп. Ғаділбекке саундтрек жаздырттық, екінші саундтрек. Сонымен енді біз ол кезде, ол киноны түсірген кезде біз ол туралы ойламаппыз. Ол халық жинау үшін әртістерді түсіру деген нәрсе біздің ойымызда мүлдем болмаған екен ол нәрсе. Бірақ қазір біз қуанамыз сол әртістердің түскеніне, осылай болғанына. Жалпы біз қуанамыз қазір. Яғни алғашында Ермек үшін түсірдіңіздер ғой. Ермек үшін болған кезде енді біз араласатын болғаннан кейін хабарластық. Ол кісілер бізге жоқ деген айтқан жоқ, барлығы иә деп келісті. Сонымен Нұреке де біразына қоңырау шалып, барлығы бірден келісе қойды. Содан соң барлығына сценарий да, барлығы жалпы ұнады. Енді қанша енді жұлдыз болғаннан кейін ол кісілер дұрыс емес сценарийді ойнағысы келмейді ғой, дұрыс па? Сондықтан сценарийді қарады, сценарийді қарап шықты, бірден келісті ол кісілер. Айта кететін жағдай, расында да мен кеше Инстаграм желісіне салған сәтімізде қай қалада, қай кинотеатрда көрсетіледі деген сияқты мағлұматтар жібердік қой. Сол кезде Жезқазған қаласының жалпы тумалары, жерлестеріміз барлығы неге жалпы Алматы қаласына барып, барлықтарың Жезқазған мен Сатпаевты ұмытып кетіпсіңдер, суперстарды дауыс бергені барлығын еске түсіріп кәдімгідей жерлестер саған дауыс берді, неге ұмытасың деп. Ол біз Жезқазған Сатпаевты көрсетпейміз деген сөз емес. Бізде сондай дүниеге біздер мұқтаж болып тұрмыз, өйткені Жезқазған мен Сатпаев қаласында кинотеатр жоқ қазіргі таңда. Қазіргі таңда иә, біреуі ремонтта тұр, екіншісі мүлдем жасамай қалды. Екі кинотеатр бар тұғын екі қалада. Сондықтан көрсете алмай жатырмыз. Туған жерге жалпы үлкен сәлем, жерлестерге сондай бір кішігірім бір мағлұматымыз бар, түсіністікпен қараңыздар деп айтқымыз келеді әрине. Жарайды, ендеше әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, әріптестеріміз дайындаған бейне сюжетке кезекті берейік, одан кейін әрі қарай жалғастыратын боламыз.
Kumat dostlar, эфирде жаңкым таңғы ақпараттандық бағдарламасы. Бүгін студиямыздың қонағы әнші Нұржан Керменбаев және жас продюсер Еркебұлан Молдаш. Әңгімеміз одан әрі қарай жалғастырайық. Білуімізше, фильм 2013 жылы басталып түсірілді. Не себепті шығарылуы ұзап кетті? 2 жыл бойы не істедіңіздер? Иә, сол сұрақ жалпы бір жағынан қазіргі таңда ойлаймыз, солай болған дұрыс болған шығар деп. 2013 жылы біз түсірдік. Түсірген кезде сол кезде де бізде жалпы қаражат дейді ғой, сол қаражат жағымен бізде нелер түсінбеушіліктер, қаражат жағы жетпей қалған тұстар болды. Сол тұстар тоқтап қала жаздаған тұстар да болды. Сол кезде де жандай ағамыз бізге көмектесіп, жалпы қол ұшын беріп, тоқтатпаңдар деп сол кезде бір кәңгідей поддержка болды да бізге, былайша айтқан кезде демеу болып. Сөйтіп түсірілді, түсіріліп біткеннен соң біз көп адамдар тыңдап қалдық. Біз енді білмейміз да бұл саланы, біз ондай өйтіп көрсетпегенбіз, ондай деңгейде фильм деген нәрсені. Бізге ол болмайтын нәрсе сияқты, бала орысша айтқан невозможно деп көрінетін да бізде, оны кинопарктан көрсету, мегадан көрсету деген сияқты бізге ол арман болатын да былайша айтқан кезде. Ал негізі ақшалай демеушілер болды ма? Ақшалай демеушілер одан соң түсіріліп біткеннен кейін болды бізге демеушілер. Сол демеушілеріміз, ағаларымыз, жеңгелеріміз, апаларымыз бізге көмек беріп, үлес қосып, сөйтіп осындай деңгейде қазір жарыққа шығып жатыр. Бірақ ол кісілер өздерінің есімдерін атамағандарын жақсы көреді. Ататтыртпайды да олар. Атамай қойыңдар. Қатыстырмай қойыңдар, сендердің еңбектерің жанса болды деген әңгіме айтады. Өзіміз авторымыз дейсіңдер. Бұл бір тәрбиелік, бір мәні бар фильм ба? Қалай кішігірім айтып кетсеңдер. Ол жерде біз бауырымыз, барлығымыз 13 баламыз негізінде. Жезқазғаннан бірге туып, жаңағыдай роддомнан бірге шыққан балаларымыз барлығымыз. Сондай әке шешемізді мама папа деп айтамыз. Сөйтіп өскен балаларымыз, енді оны ешкім сенбейді. Көп адамдарға айтасың, біз айтпаймыз да, оны үрекке білгеннен кейін айтып отыр да. Сондықтан екіншіден бұл фильмде жалпы біздің өмірімізден алынған, негізінде өмірімізден алынған, басы ортасы барлығы өзіміздің өмірімізден алынғанда аяқ жағымыз өзіміз құрастырдық та. Неден құрастырдық? Бұл қазіргі таңдағы өмірден құрастырдық та. Қазіргі таңда көп жерлерде сондай нәрселер болады да, ол барлығы адамның басынан өткен жаңағындай оқиғалар деп ойлаймыз. Солай білеміз, өсіп өнуі, өзгеруі, адамның өсуі мен өзгеруі жайында да бұл жерде. Сондықтан біз айтамыз, адамдар қандай болды сондай болып қалсын, өзгермесін деп. Бұл біздің алғашқы жұмысымыз. Әрине, балалардың жалпы Жезқазған қалаларында жүріп өзінше бір түсірген кинолар бар негізінде, бірақ оны қазір ол республикалық деңгейде болмағандықтан жалпы солай емес пе, Еркебұлан? Республикалық деңгейде болмағандықтан ол дүниені енді бұл қатарға жатқызбайтын шығармыз. Енді қазір мынау республикалық деңгейде алғашқы кино болғандықтан жалпы көп сынамауларын сұраймыз негізінде. Әрине қате кеткен де шығар, оны әлі алла қаласа халықтың батасын аламыз деген ойдамыз, үміттеміз. Сынауға емес, қолдауға келіңіздер дейміз ғой ең бастысы. Жарайды, қашан қай жерге келейік? Ертең 26 ақпан күні бұйырса, алла қаласа барша Қазақстанның кинотеатрларында көрсетілетін болады. Өздеріңіздің қалаларыңыздың кинотеатрынан сұраңыздар. Соңғы кездері қай арнаны қоспасақ та Нұржан үйленді, Нұржан қолына бақыт құсын қондырды деп жатыр. Жеңгеміз Тараз қаласының қызы. Иә, Тараз қаласының тумасы, Қаратау деген жерден. Жас 19-да, есімі Назерке. Құттықтаса қызыр болды. Бұл тұрамын. Болды қызар, басым бос емес десейші. Ал жігіттер, керемет сұхбат болды. Енді дегенмен экранар жағында отырған көрермендеріміз бар. Соларға таңғы тілек жолдасыңдар. Күліп ояныңыздар дейміз. Жүздеріңізден күлкі кетпесін. Бісмилладан бастап күндеріңіз жалпы сәтті өтсін. Иә, барлықтарыңызға қайырлы таң. Барлықтарыңыз күндеріңіз жақсы өтсін дейміз, және әрқашан сағат 8-де тұрған кезде Жаңа күн бағдарламасын көруге ұмытпаңыздар. Жаңа күн бағдарламасын көрсеңіздер, күндеріңіз сәтті деді. Үлкен рахмет, дұрыс айтасыз. Қымбат көрермендер, экраннан алыстамаңыздар.